ал қаралтын алтын құны қайта қымбаттай бастады лондон биржасындағы саудада брендтің бағасы алпыс жеті ал WTI дың баррелі алпыс төрт долларға жетті коронавирусқа қарсы екпе егу жұмыстарының әлем бойынша қарқын алуы нарықтың жандануына әсер етіп жатыр дейді сарапшылар мұнай қатарынан бірнеше күн қымбаттап келеді эпид ахуал жақсара түссе баға өсе бермек ал теңге бағамы құбылып тұр бүгін ұлттық ақшамыз долларға шаққанда сәл нығайды қазір доллар төрт жүз отыз теңгеге тең